Assalamu alaikum, qadırlı, жақсылық жасауға жаны құмар, ізгі, жомарт жандар. Біз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның үмбетіміз, біздің сүйікті пайғамбарымыз айтқан, әрбір ауруды беретін Алла, шифасын да беретін Алла. Сендер емделіп еміздеңдер, Алла тағала бәлкім ауырған жерлеріңе шифа береді дейді. Біз мұсылман бауырымыздың басына түскен қайғыны, сынақты жеңілдету мақсатында қолымыздан келгенше осындай кішкентай бір нәрестеміз анадан туылғаннан бері қатты ауырып, 4 айлық нәрестемізге қазіргі біздің еліміздің дәрігерлері, яғни эпилепсия, судорогыстап қатты ауырып жатқан синдром Веста деген сондай бір қиын аурудың диагнозын қойды. Соған байланысты біз елімізде ем таппай шетелге шығуға бел будық. Әрине, ол өздеріңіз сияқты мұқым жамағаттың себебімен, көмегімен біз ем табамыз деп Алладан үміттеніп, ниеттеніп отырмыз. Құрметті ағайын, Түркиядағы Измир қаласына осы кішкентай ғана сәбиді, перзентті емделуге жіберіп жатырмыз. Алла разы болсын, сіздерден көмек сұраймыз, қолдарыңыздан келгенше осы мұсылман бауырымыздың кішкентай ғана ауырып жатқан нәрестесіне Алладан шифа тауып, иншалла дертіне дауа тауып, аман есен жазылып, айығып, аяққа тұрып, жазылып ел қатарына қазақ халқының санын көбейтуге сондай бір үлкен жақсы азаматша болып қосылып жатса қандай игі. Сондықтан құрметті ағайын, кім бір мұсылман бауырына өмір сыйласа, Алла тағала оған жақсы көңілді өмір сыйлайды. Кімде-кім мұсылман бауырын қатты қиналған кезде қиыншылығын бөлісетін болса, ертең о дүниеде қияметте Алла тағала ол мұсылманның, ол пенденің сондай қиыншылығын жеңілдетеді деген. Сондықтан Алла тағала бәрімізге жәрдем беріп, күш-қуатпен осы мұсылман бауырларымызға жәрдемдесуге, көмектесуге шақырамын. Ва ахиру дауана, алхамдулиллахи раббил аламин. Амин.